Əsəlləmə ki hörmətli izləyicilər. Görürsünüz ki Azəri Radiosu və Televiziyasının Həftəlik Xəbərlər proqramıdır. Məzkur proqramımızda ötən bir həftəyə dair yığıncaq üzbərgən Uyğurlar münasibətilə mühüm xəbərləri məlumat verəmisiz. Mənalar ki Dünya Uyğur Qrupu 10 dekabr Dünya Şəxsiyyət Hüquq Günü münasibəti ilə Münihdə nümayiş etdirməkçi.

Uyğurlarda Aydızın tarqalış yolları köpəlganlik, Aydızın adət kishilar arasında tarqalışğa başlanıqlığını, Aydız yuqum vəziyətinin entoin xəterlik boloyatqanlığını bildirdi. Xitayda ayılları 2010-cı il keriya noyisida şahvanni elan buyumlarını yirtib tashılğan 2 uyğur yashnı tutış hərəkəti qozğab, şularga çetishliqi elgələsdirilğan nurğun adamnı qolğalğan. Bu jarayanda Davud və Abobekri Mentroyim qatarlıq 2 yash Xitay saqçılar bilan eliş bolğan. Қол келінғалла әр қыл қамақ жазалырғы өкім қылынған. Ұйғы райыны деке ісміні ашқарлашыны қалымыға бір аянның етіште, вәқа ішкемін 10 жылы 4 жайының 26 күні өзбәріген. Қытайның Осакады Тұрышлық консулғанысы бұл жыл 11 айда Шинжан күні паалет өткізіп, бір қысым ұйғыры оқуғычыларға оқыш мүкапаты бәген. Вә мүкапат берілі дұған санын көп әткен. Бұақта тоқталған докторы Тұрмәмәт Ашем мұкапатны оқшы үшін ішілесі ойлышпе қышқы болады қалдықыны. Лекен мұкапат Қытайның ұйғырларғы қаратқан бастуры сиясыны ақылаш үшін ішілтілсе, бұны қәтті қобыл қылышқа бұнмайды қалдықын білдірді. Ұйғыр елінің тәйілінге мағын рейсі Джапар Хабибулла Бейджіндекі бір жығында 5-й елдің кейін үйқап кеткерлеріне қечіп кеткерлі қатарды бір тірап қылыш тәкіліпіні О бұл сөзлеріні өткен жылы Бейджіндегі Шинжан Шпежіріш орында ғайыплар мәселе сақыды шақырылған бір қытымдық жығынды отырға қойған. Бұл әқті пішкір үргізген күзәт көтелі Джаппар Абиболланың тәкіліпедін бәшінде елден кейін ғайып оғаларының өліп кәткәлігіні көрілішкі боладығалықын білдірмекті. Түркейдік профессор Орхан Кауынжо Кавказ университеті дібірген докладыда Шарқы Түркістан мәселесе Түрік дұниясының әң мүйім мәселесі деп көрсеткен